Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге біз, Какаши KZ. Осы видеоға 15 мың лайк жинасаңыздар, біз Боруто мен Нарутоның келесі бөлімін шығаратын боламыз. Біз видеоны бастаймыз. Лайк басыңыздар. Ей, балам, қалайсың? Мә, сүт алып қой. Анасы, қалайсыз? Не істейміз, что магазинге ма? Қайда барамыз? Шикамару, қалайсың? А, жұмысқа барамыз ба? Жарайды, барамыз. Жарайды, сау бол. Ей, саған бір нәрсе айтып берейін ба? Так, Боруто деген бала келіпті ғой. Иә, білем, білем. Сәлем, Қалайсыңдар, ей? Қалайсыңдар, ей? Е, сен ба тағы да? Ей, сен сұмақ, Боруто сұмақ. Жарайды, жұмыстарға да өте көп уақыт кетеді. Содан кейін бір сағатымызды балаларға бөлмеуіміз керек. Жарайды, балалар. Бүгінге сіздерге сабақ аяқталмайды. Әлі бізге бір сағат бар. Бір сағаттың ішінде математика сабағын бітірмесек болмайды, балалар. Тезірек бітірмесек, қазір де адамдар келеді. Жарайды. Жарайды. Онда тезірек бітіріңдер. Тағы да ма? Сол Боруто. Жарайды. Жұмыстарың сәтті өтсін. Айтпақшы, міне. Маған түк тиісе алмайсың. Егер сенің кунайың өткір болса ғана тиісе алатын едім. Кунайың өткір болмаса, сен әрқашан ниндзя емессің. Ой, мынау не? Ей, әкел, әкел бері. Жоқ, оны маған берді. Ей, әкел бері, сен қайда қорықпассың? Қумашы, маған әкелді ғой. Ей, ишак. Қас төбелесеміз. М? Жарайды, балалар, не істеп жүрсіңдер? Мектептеріңе бармайсың. Біз бір нәрсе, бір қағаз дей ма, соны алып едік қой. Сен не істеп жүрсің? Білмеймін. Мен мына жақтан бір кітап тауып алдым. Содан кейін тапсырмамды орындап жүрмін. Әлі енді тапсырмаларың бітеді. Жарайды. Бүгінгі тапсырмаларың өте қиын болмады, иә, бастық? Өте қиын болмады. Нарутоның күшін тексергенде. М? Бұл кім атты? Кім деп ойлайсыңдар? Ей, мен сендермен төбелесемін. Мен Ацуменің баласымын. Не? Ацуме ме? Әлгі? Иә, солай сияқты. Бастаймыз. Ай, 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 ай. Енді өлетіндерің кезектерің келді. Ой, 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 Асуме. Мынау қайда Асуме? Не істейміз? Міне саған. Ей, Тұрсаңшы. Тоқта ол. Әлі енді менің күшім жетпейді. Жарайды, ол сендердің күштеріңді тексеруге келді. Немене? Сенің күшіңді деймін. Сен жаңадан келдің емес пе? Сонда бұл жай ғана тапсырма ма? Солай сияқты. Мен біріншіден түсінгенмін. Бірақ айтпадым. Бірақ қалай білмейді. Жарайды, мен сендерге жай ғана күштеріңді тексеруге келдім. Міне саған онда. Ха-ха. Жалғастырамыз. Ой, Иә. Ай. Аа! Бері кел. Лақтырам. Әлі енді ұстап қалайық оны. Осыдан шығар. Сендер онымен бір сағат төбелестіңдер ғой. Жарайды, бір сағат төбелессек те болатын шығар. Иә. Солай шығар. Білмеймін. Сендерге тапсырма қиын болған шығар. Ал бізге оған бәріміз алдады ғой. Иә, оған ашуланбаңдар. Ол киім келмейді. Неге бізді алдандырды деп өтірік шын деп ойлап қаламыз. Енді сенбей қойсаңдар болады. Жарайды. Е, мына не? Жарайды. Так. ауылға келмедің ғой. Әлгі кезден кейін ешқашан келмедің. Соған жалығып отырмын. Бір тоғыз құйрықты өлді емес пе? Оған да мен кінәлі емеспін. Жарайды, жұмысты осы жерден тоқтатамыз. Жұмыс ол бастан қалғыр бір жұмыс. Жұмыс, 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 тек қана жұмыс. Сол жұмыстан кейін менің жақын досым өлді. Ей, сен менің тоғыз құйрығымды өлтірдің ғой. Енді мен сенің басыңды жарам. Маған ол көп ауыр сөздер айтты. Әл содан кейін кім түсінеді дейсің? Бәрін ұмыттық қой. Көп ұмытпаған сияқтымын. Біраз уақыттан кейін ол бәрін құртқан сияқты. Содан кейін Нарутоның іші ауырды. Көмектесіңдер. Әл Какаши, уайымдама, біз бәрін ұмытамыз деді. Сол естегі қалған адамдар баяғы Хокагелер. Әсіресе Неджей. Ол Тобимен төбелескен кезде бәрін құрған еді. Әл Какаши. Достар, видеоның да соңына келдік. Каналға лайк басайық. Каналға тіркелгеннен кейін астына өздеріңіздің жақсы пікірлеріңізді жазыңыздар. Әл біз видеоны аяқтаймыз. Мына өлеңге біраз билеңіздер.